Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisini keltirdi. El ulema varasatul enbiya dedi. Galimler peygamberlerin mirasporları dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinini sahabaga öğretti, sahaba tabiinge öğretti, tabiindir, atba tabiindirge öğretti. Üstüp yetip geldi. 4 mazhab tura yolda gele jatır. Senimde birimiz. Allah tala jönündegi senimde birimiz. Namaz urguluya sesele özgeçe bolsa da bırak senimde birimiz biz. 4 mazhab. Bölünbeydi 4-өнүн сеними. Аллага серик коспайды. Аллах тала эч нерсеге уксатпайды жаратылыштарга. Эжелден Аллах тала мәңгі көрүүші, естуші, барлығын білуші, қалаушы. Эч кандай жаратылышқа уксамайды Аллах тала. Сеніміз бір біздің. Ал енді кез келген бір адамдар, топтар келіп өзінің ұстаздарын ұсынса, мен оларға бір нәрсе айтам. Peygamberga takap beriñdir ustazlaryñdı, onun sözünü alam deyim. Takap bere almaysıñdar ma, meniñ basımda ortpañdar deyim. Sebebi, halımdar ol peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mirasqorı. Olar bizge din jetkizgen adamdar. Halımdar sekirip ketuwge eş kimniñ aqısı joq. Keledi o jaña. Wahabistler keledi mağan. Өзің ұстаздарын айтып келеді. Мына ұстаз бүйтіп айтқан, мына кітабын бүйтіп айтқан деп. Ұстазыңды пайғамбарға тақап бер, сонда кел маған деп. Тақамайсың ба, басында ортпа деп. Олардың бірде бір ұстазы пайғамбарға тақалмайды да, оны білемін мен. Маған 4 имам тақалып тұрма, сол 4-өнің сөзін алып кел маған. Мен оны алам. Әлемнің барлығы мұсылмандар 4 имам жолымен жүріп жатыр. 4-өі сенімде бір себебі. Бөлінбейді. Басқа әртүрлі ағымдар Peygamberga taqay almaysyndar mı ustazlaryñdı? Akemeñdir mağanı. Ne üçin ol kişiniñ sözini alıw kerekmin men? Üzülip qalğan hiç kim bilmeydi onıñ ustazı kim ekenin belgisiz ar qaray. Peygamberimizga taqay almaydı olar ustazlar. Sol üçin mına bizge kep jetken tura mazhab dep atqanımız mazhab bolıp sol ğalımdardıñ ustañğan jolı Qur'an hadisin tüsinigi. Fiqh ilmi sol. Fiqh ilmin oqmay jatıp men Qur'an hadis tüsinem dep ol aqmaqtıq ol. Fiqh ilmin oqu kerek Qur'an hadis tüsingisi kelgen adam. Дәреттің неше парызы бар десең, біздің мазхабта 4 парызы бар. Абу Ханифада. Имам Шафиида ше 7-ге жуық парызы бар. Имам Ахмадта, Имам Маликте 8-ден астам парызы бар дәреттің. Біреуін қалдырып кетсең дәретің дұрыс емес дегенсіз. Бірақ әрқайсының өзінің дәлелдері бар, шарттары бар. Абу Ханифа 4-өге тоқтаған себебі не? Құранға тоқтады. Maide suresinin 6. ayetine toktadı. Kur'an'da Allah'ta 4 yerde aittı. Osı 4 yerde parız dedi deretti. Kalganlar sünnet, mustahap amalda. Bizim elde Orta Aziya'nın barlığında Abu Hanife men jürüp jatqandan keyin mazhabı. Osı mazhabpen cevap beremiz qo biz suraq qoyıp kelse. Endi jara chet el körüp kelgendir bilet başqa mazhablar. Mesela biz 4 mazhabda da oqıganmız da. Salıstırmalı türde. Бірақ өзіміздің Абу Ханиф мазхабына терең кіресің. Басқа мазхабтарды да біліп жүресің. Ал енді шықпаса ол білмейді ғой басқа мазхабтарды. Ол кітаптарды көре алмаса. Төртеуі де дұрыс жолмен келе жатыр. Сенімде бір. Бірақ қай мемлекет қайсын ұстанды, ол фатуасымен беріледі. Араб еліне барып келгендер болса, хажылыққа. Олар Хамбали мазхабымен жүріп жатыр, Египет Шафии мазхабымен жүріп жатыр. Олардың намаз үлгілері кішкене өзгешелік. Енді біреу сұрайды, не үшін жаратушымыз бір, дініміз бір, пайғамбарымыз бір, кітабымыз бір, не үшін әркім әртүрлі намаз оқиды десе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Саллу кама раайтумуни усалли. Менің қалай намаз оқып тұрғанымды көрсеңдер, солай оқыңдар деген. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям діннің Бас жағын исламның алғашқы кезінде басқаша намаз үлгіде оқыды. Басқа қалаға барған кезде мына орташасында орталық кезлерінде басқаша намаз үлгіде оқып кетті. Сіз жерде көргендер сөйтіп оқыды, мына жақта көргендер бүйтіп оқыды. Өмірінің соңында осы үлгіде оқып өтті. Біз оқып жатқан Абу Ханифа не істеді? Осы соңғы үлгісін алды. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мені қалай оқығанын көрсеңдер солай оқыңдар деді. Соңғы үлгісінде оқу абзал деді. Имам Шафии алғашқы үлгілерін алды олар не үшін? Тура жолмен жетіп келгендіктен алды оны.
Расында оқыған рас, көргендер рас, тура жолмен жетіп келді, олай оқыған пайғамбар. Демек үйтіп оқи береміз деді. Соңғы үлгісін Абу Ханифа алды. Мен соңғы үлгісін аламын деді. Жаңа хадиске сүйеніп отырып. Әрқайсы өз дәлелдері бар. О намазды қабыл етуші Аллаһ Тағала қайтып оқыса үйтіп оқысын. Себебі бізде емес оны қабыл етуші пайғамбар үйтіп оқыған ба, оқыды, болды. Бұл жердегі үлкен нәрсе ең бірінші бастаған сөзім Аллаға деген дұрыс сенім. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям намаз оқыңдар, ораза ұстаңдар деген алдын 13 жыл бойы олардың сенімін дұрыстады. Аллаһ Тағала жөніндегі сенімін, көп құдай дегенді бір құдайға тоқтатты. Көп құдай деген жоқ деп. 360 пут деп айтылған себебі 360 тайпа бар еді арабтарда. Ол 360 путты қағбаны қоршап қойып қойған еді. Әр тайпаға өзінің бұтына келіп сыйынып кететін еді. Соның бәрін қиратып, шығарып тастап, бір Аллаға сыйындырып, сосын намаз оқытып, ораза ұстатып, сол аралықта не істеді? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның 23 жыл уақыты кетті. Толығымен жеткізіп кетті. Әл-яума акмалту лакум динакум деген аят түсті Құранда. Бүгін сендердің діндеріңді толық еттім деді Аллаһ Тағала. Болды, толық болды енді деді. Басқа пайғамбарлардың арманы болып кеткен Алланың аманатын, дінін толық жеткізген ол пайғамбар саллаллаһу ғана жер бетінен барлығына жеткізіп кетті. Басқа пайғамбарлар өйтіп жасай алмады. Толығымен жеткізе алмады аманатты. Бірақ пайғамбар саллаллаһу не істеді? Олар секілді оларға жеңілдік қой негізі, бірақ тайпаға түсті бір пайғамбар. Мұса пайғамбар еврейлерге ғана түсті деген секілді. Біз ескертуші жібермейінше ешкімді азаптамаймыз деген аят бар Құран кәрімде. Осы аятқа сүйенсек бізге де пайғамбар келген. 124 мың пайғамбар деп атқан себебі бізге де пайғамбар келіп кеткен. Бүкіл ұлтқа келді деген сөз пайғамбарлар. Әрқайсысынан бір-бір пайғамбар келіп кеткен. 124 мың пайғамбар. Ал Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не істеді? Солардың барлығы істей алмай кеткен нәрсесін арманын орындап бүкіл жер бетіне жүргізді Алланың үкімін. Шариғаты жетті бүкіл адамзатқа. Тек қана адамға емес, жындарға да пайғамбар болып келген.